Эфирде жаңалықтар. Көкшетауда жылыту маусымына дайындық басталып кетті. Қазір қалада құбырлар мен қазандықтар жаңартылып жатыр. Ол үшін қазынадан 2,5 миллиард теңге қаржы бөлінген. Күзге дейін бәрі сақадай сай болады, дейді коммуналдық сала мамандары. Қазір жылу мекемесінде жұмыс қызу, мұнда бір емес үш бірдей қазандық қалыпқа келтіріліп жатыр. Қыстың қамына деп бөлінген қаражаттың жартысынан астамы осында жұмсалады. Нәтижесінде өткен қыстан әрең шыққан пештердің бәрі жаңартылып, нөмірі екінші аудандық қазандық енді толық қуатта жылу бере алатын болады. У нас работает 4. Бізде 4 мердігер мекеме және оларда барлығы 60 шақты адам жұмыс істеп жатыр. Яғни әр қазандықтың өзінің жеке бригадасы бар. Одан бөлек ауа соратын, шаң шығаратын және басқа да электр қондырғыларын ауыстыратын мамандар жүр. Биыл жергілікті биліктің қомақты қаржы бөлуінің арқасында осындай ауқымды жұмыстар жасалып жатыр. Шаһарда жылу құбырлары да жөнделіп жатыр. Мамандардың сөзінше, биыл 3 шақырымнан астам желі жаңартылмақ. Көкшетаудағы жылу құбырларының жартысына жуығы ескірген ескерсек, осы жылы солардың 7% ауыстырылмақ. Әсіресе Сарыарқа мөлтек ауданының тұсындағы магистральдың жөндеу жұмыстарын көкшетаулықтар асыға күтті. Ол Васильковка, Көктем, Горки, мешіт, мысалы жаңа мешіт, Горки көшелерінің көп қабатты үйлерге жылу беріп отырады. Үшінші мектеп бар, областной больницаға дейін барады. Бұрын 21-ші жылы 700-дік диаметр болды. Осы жылы временно 700-дік диаметр болды. Осы жылы 1000-дік диаметр көлемімен замена жасады. Коммуналды сала қызметкерлері жөндеу жұмыстарының барлығы 1-ші қыркүйектен аяқталады деп отыр. Айта кетейін, Көкшетау жылу мекемесі бүгінде 900-ден астам көпқабатты үйге жылу таратып келеді. Одан бөлек жеке үйлер, әлеуметтік және әкімшілік нысандар да бар. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Көкшетаудан, хабар 24.